Анкарадан келген екі түрік хирургы тегін операция жасады. Ақтөбе облыстық денсаулық сақтау басқармасының шақыруымен келген дәрігерлер 25 науқасты қабылдап, олардың жартысына шұғыл операция жасауды ұйғарған. Ақтөбе облысы мен Түркияның медициналық орталығы арасында әріптестік жөніндегі келісім бар. Сол келісім бойынша біздің мамандар қаңтар айында түрік елінде болып, арнайы курста біліктіліктерін шыңдап қайтты. Түрік профессоры Седат Илдырым, операция жасаған науқастардың бірі 47 жастағы Жұмагүл Досақова. Операциядан кейінгі жағдайы жақсы. Сәуір айында жергілікті дәрігерлер сүт безінің ішінде папиллома өсіндісінің пайда болғанын айтады. Уақытлы емделмесе, қатерлі ісікке айналу қаупі бар еді. Түркиядан дәрігерлердің келетінін естіп, қабылдауға жазылады. Операция бір сағатқа созылды. Өзіміздің да мықты дәрігерлер бар, дегенмен енді Турциядан келген Седат Бейге үлкен рахмет, ақысыз операциясын жасады, өзім жақсы сезініп атырмын. Енді білген үстіне біледі істейді ол, сол мастер-классын өткізіп, сол тұнау түрік елінен келіп, ораза айына тап болып, өзімді осындай. Бұл дәрігерлер жайлы сол естідім хабар сондай, түрік елінен келеді екен деп, сол кісілерге түсуге дайындалдым, асықтым, десем де олады енді. Сонау Турцияға барып, шетелге артпай-ақ, осы өзімізге келіп, осы екі күндік сондай операция жасайды дегенді естіп, соған тап болғаныма қуаныштым. Хирург, мамолог Седат Илдырым әйелдер арасында сүт безі рагы жиі кездеседі дейді. Қазақстанға 4-ші рет келген дәрігер бұған дейін Астана қаласында шеберлік сағаттарын өткізген. Айтуынша, Түркия медицинасы қазір әлемдік емдеу әдістерін қолданады. Өзі қатерлі ісікке шалдыққан екі ақтөбелік әйелге операция жасады. Облыста жыл сайын 150 әйел сүт безі рагымен есепке алынады. Ең өкіншісі, науқастардың көбі ауру әбден асқынғанда дәрігер іздейді. Ғасыр дертінің алдын алу және емдеудің жаңа тәсілдерін енгізу мақсатында облыс дәрігерлері шетелдік әріптестерімен осылай тәжірибе алмасып отырады. Ақтөбелік дәрігерлер бізге келіп тәжірибе алмасу курстарынан өтті. Енді міне бізде келіп шеберлік сағаттарын өткізіп жатырмыз. Облыстағы көпсалалы аурухана заманға сай жабдықталған. Бұл жерде кезгелген күрделі операцияны жасауға мүмкіндік бар. Екел арасындағы әріптестік қарым-қатынас осылай нығая түседі. Тегін операция жасаған екі дәрігердің бірі пластикалық хирург Ахмет Шагри. Ол балалардағы қоянжырыққа, күйіктен, басқа да жарақаттардан қалған тыртықтарға операция жасады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24.